Қайырлы кеш, достар! Стриме Ревеньюс эфирде мен, Анара Батырхан, және бүгінгі шоу-бизнестегі жаңалықтарды айтатын боламын. Қазақстандық және шетелдік ең танымал музыка Европа Плюс Қазақстанда. Үздік радио біздің бағдарлама серіктесі. Енді күнделікті сағат 17:35-те өздеріңізбен қауышатын боламыз. Дәл қазір көретіндеріңіз. Шәріп Серік бұл жолы кімге шүлікті? Біреу деген, мысалы, қалжыңды түсінбей, сонымен ері есіп кетесің. Актердің бетін көгертіп, түрін адам танымастай өзгерткен бұзақылар ұсталды ма? Қаншама адамның өлгені. Жанболат Найзабеков жасырын таланты туралы айтты. Бірінші майды, одан кейін етті. Ал Бексұлтан Пілялға таяқ боп тиіп жүрген қасиеті қандай? Төбелесетінім бар. Мақсатымыз өзгерді. 6 жылдық тарихы бар Назар Аудар театры енді тарай ма? Назар Аудардың балдарында идеясы бұл. Ақболат Өтебайдың көптен жасырған қандай құпиясы бар? Оны халықтың алдына шыққан кезде айтамыз ба деп отырады. Дәстүр хоррорға жол салды. Азиялық Оскар егері Әділхан Ержановтың келесі туындысы дәл осы жанрда. Мектептегі буллингті қозғайтын картинада басты рөлде Шәріп Серік. Ол оқушы кезде талай ерегесіп төбелескенін айтады. Тіпті тепкінің астында қалған сәттері де аз болмапты. Бала кездегі бас бұзар Шако қайта оянды деп отыр. Қазақстандық кинонарықта хоррор дәуірі басталғандай, бүгін бұл жанрға Әділхан Ержанов қол салды. Азиялық Оскар егері бізге бұл жолы қандай туынды ұсынбақ, дәл қазір анықтайтын боламыз. Кадет пост-хоррор, триллер және драма аралас лента. Идея автор және сценарий жазған Әділхан Ержановтың өзі. Туындының сюжеттік желісі жүгенсіз кеткен жасөспірімдерді жолға түсіретін әскерей мектеп хақында. Кадет фильмін хоррор жанры деп жатыр. Қаншалықты қорқынышты болады? Я думаю, что это больше... Негізі бұл пост-хоррор. Яғни көрерменді ашық қорқытатын скримерлер, зұлым кейіпкерлер болмайды. Тек адамның психологиясына әсер ете алатын, жирендіретін сахналар көрсетіледі. Сіз фильм арқылы қоғамдағы әлеуметтік тақырыптарды қозғайды екен. Соның ішінде қандай тақырыптар бар? Я исследую больше тему жестокости. Мен қоғамдағы зұлымдық, зорлық тақырыптарын зерттеп жүрмін. Оған қоса, ана мен баланың қарым-қатынасы мені қатты толғандырады. Фильмде қозғалатын мәселелер осылар. Картинаның басты рөлінде Шәріп Серік. Әділхан Ержанов Шаконы түсірілім алаңында жасай алатын импровизациясы үшін таңдап алдым деп отыр. Бұл жобаға түсуімнің басты мақсаты ол деген Әділханмен жұмыс істеу, ол деген ең бастысы художник, ол деген қаншама түсірген кинолардың бәрі өте андай бір глубокий. Әділханмен жұмыс істеу қанша жылдан бері менің бір кішігірім арманым болды. Бұл енді грим. Өмірде ондай синяктар жоқ. А бұл фильмде осындай күйге түсетіндей қандай жағдай болып жатыр? Мен осы Әділхан Ержановтың жаңа жобасында тергеуші кейіпкер сомдаймын. Ол деген бір мектепте болып жатқан жағдайда тергеп жатады балалардың, ну енді қаншама адамның өлгенін. Фильмде буллинг тақырыбы қозғалады деп жатыр. Сізде де кезінде мектеп кезінде буллингке тап болған кезіңіз бар екен. Тіпті балетке қатысқан кезде де осындай тақырып сізге жақын ба? Енді қазір деген токсичность, буллинг, анау, мынау, абьюз деген сөздер көп көп болып кетті ғой. Жалпы буллинг қалай айтсам болады? Ол әрине болды. Біз оны буллинг деп емес, біз оны қалжың деп көретінбіз. Біреуге қатты қалжыңдап қоясың, енді сосын артынан кешірім сұрап жүресің. Біреу деген, мысалы, қалжыңды түсінбей, сонымен ерегесіп кетесің. Ол деген ер балалардың басынан өтетін нәрсе ғой. Шакомен қатар лентада Анна Старченко бой көрсетеді. Оның кейіпкері ұлының адам өліміне қатысы бар екенін біліп, жағдайды өз бетінше түсемекке ұмтылады. Бірақ нәтижесіз. Когда снимает Әділхан Ержанов, это всегда хороший сценарий. Әділхан Ержанов фильм таспаласа, оның сценарийі міндетті түрде мінсіз болады. Себебі ол сценарийін өзі жазады. Өзгелерге сене бермейді, көзқарасы бөлек. Оның туындыда қозғап жатқан мәселесі өте актуалды. Қоғамда әрбір ананың басынан өтеді деп ойлаймын. Көзіңіздегі линза ма? Да, это линзы черные. Я думаю, что не будет таких скримеров. Менің ойымша көрерменнің үрейін тудыратын сахналар болмайды. Дегенмен кинодағы оқиғаның өзі жан түршігерлік. Онда өлім болады. Адамның ішкі жан дүниесіндегі күйзеліс баласының мінезін өзгерткісі келетін ана. Меніңше қызық сияқты. Кинонарықта комедиялардан бөлек хоррор жанрда, триллер жанрда өтетін дәстүр фильмі дәлелдеп берген сияқты. Соңғы айда өзіңіз көрдіңіз бе сол киноны? Мне понравился фильм.
Маған фильм ұнады. Меніңше жап-жақ шыққан. Ал бұл фильмді көрермен көрген кезде қандай ой түйеді деп ойлайсыз? Главная мысль фильма... Көрерменмен бірге зерттеген келетін ойлар бар. Ол идея ненің маңызды екені? Мықты әрі қатыгез болу керек пе? Әлде әлсіз әрі жақсыдан болып қалуға жет пе? Фильмді көрген көрермен осы сұраққа жауап ала алса екен деймін. Әдерхан Ержанов бұған дейін тек авторлық фильмдермен танылған еді. Үздік режиссер ретінде Азиялық Оскарды алған киногердің коммерциялық жобасы қалай шығады? Жылдың аяғында бағасын беретін боламыз. «Кадет» картинасы пост-хоррор жанрында болса, Тимур Бекмамбетов ғылыми-фантастикалық фильм таспаламақ. Анау-мұнау емес, режиссер америкалық Amazon кинокомпаниясымен коллаборация жасайды. Галактика сақшылары фэнтезинің жұлдызы Крис Пратты басты рөлге бекітіп те қойған. The galaxy still needs its guardians. Hello, we come in peace. Еске салсақ, Тимур мен Крис 2008 жылдан бастап қоян-қолтық араласады. Олардың таныстығы Wanted атыс шабысының түсірілім алаңында басталған болатын. Бекмамбетовтың кезекті туындысы «Милосердие» деп аталады. Сюжет бойынша Криске жалған айып тағылады. Ол өзінің сүттен ақ судан таза екенін дәлелдеп, өмірін сақтап қалу үшін күреседі. Одан бөлек фэнтезиде адам өлімі қалыпты жаза ретінде көрсетіледі. Инсайдерлердің мәлімдеуінше түсірілім осы жылдың көктемінде басталады. Фаррел Уильямс пен Лего компаниясына да коллаборация күтіңіздер. Америкалық рэпер, әнші, продюсер және дизайнер Фаррел әлемдегі ең ірі корпорациямен бірігіп, өзі туралы анимациялық фильм түсірмек. Рэпер жауыр болған жанрдан алшақтағысы келеді. Ол көрерменнің қиялына шектеу қоймаймын дейді. Картина кез келген адамды Лего әлеміне саяхаттатады. Таспаның уақытша атауы «Piece by Piece». Жалпы идея концепция осыдан 5 жыл бұрын пайда болған екен. Ал анимация ағымдағы жылдың 11-ші қазанында әлемдік прокатқа жол тартпақ. Естеріңізге сала кетейік, Уильямстегінің 20 Feet from Stardom лентасы 2014 жылы үздік деректі фильм номинациясында Оскар сыйлығын қанжығалағанды. Фаррел Уильямс байопик таспалаймын деп дизайнерлік мансабын ұмытып кетпесе болғаны. Мәселен, кинопродюсерлікке бет бұрған Ақболат Өтебайды енді әзілкеш ретінде көре алмауымыз мүмкін. Себебі Назар Аудар театры тарайды деген әңгіме шықты. Әріптесім Айдана Шалқар ақпараттың анығын біліп қайтты. Сәлеметсіздер. Ақболат Өтебай мен Ғазиз Ерболат Биктур атты гастрольдік сапар ұйымдастырмақ. Бұл ақпарат желіде тараған сәттен бастап, басқалары қайда? Назар Аудар театрының жеке концерті енді болмай ма деген сауалдар қарша борады. Біз әзілкештерден жауап алып көрдік. Оны халықтың алдына шыққан кезде айтамыз ба деп отыр едік. Онымен осы жерде айтайық онда. Біз Ғазиз екеуміз бір сыныпта оқығанбыз. Бір класстаспыз. Көрсетілмей қалған образдарымыз бар сияқты деп есептеп қалдым мен өз басым өткен. Тек қана образды, әйел адамның образды ретінде біледі. Ғазиз екеуміз қатар шығатын болсақ, ер мен әйелдің образы қатты қалыптасып қалған ғой. Сонымен бір әзіл ойнап, осы біздің басқа да өнерде қырларымыз бар екен, көрсетіп кетейік халыққа. Өзімізде бір ләззат алайық. Енді ресми түрде Назар Аудар театр тарамайды деп айта берсек те болады. Бүгінде команда мүшелері Ақболат пен Ғазизге концерттің концепциясын жасауға көмектесіп жатыр. Назар Аудар сол концертті жазып жатыр, бәрі қасымызда. Мади Абдуғалиев, тағы да біздің командағы Марс, Ғазиз, Самат деген жігіттер жайлап жазып жатыр сценарийді. Концерттің кезінде, егер эфирға концерт қоятын болсақ, Назар Аударымен аяқтаймыз сол концертті. Ешкім бөлініп кеткен жоқ. Бәріміз бір терінің пұшпағын иілеп жатыр қостырған кезде. Және мақсаттарымыз сәл өзгерді Назар Аударымен, бірақ елдің алдында уайымдамаңыздар, біргеміз. Бұл енді Ақболат екеуміз жеке өзіміздің достық концертіміз. Назар Аударының балдарында идеясы болды, давай Ақболат екеуімізбен бір гастроль көрейік, бір проект жасап көрейік. Егер осы проектіміз сәт шықса, алдағы уақытта әлі телевизияда да осы проект жасай беру ойымызда бар. Ақас досым, аман есен жеттіңіз бе? Көздеген мақсатыңа жеттіңіз бе? Мен сізге бір сұрақты қояйыншы. Осы сіз вакцинаны ектіңіз бе? Айқай ақыл. Ғазизжан досым, бұл не дегенің? Пайдасыз вакцинаны неге егемін? Ектің бе, екпедің бе деп сұрайды. Біздің үйде вакцинаны мен егемін. Ей, мен егемін ол. Кішкентай ашып кетейін, біздің халыққа қызық болған айтысымыз сәл қызық болды ғой. Халық соны сұрайды әлі күнге дейін. Соны береміз бе деген ойымыз бар. Осы біздің киномыздың
үзінділер бар ғой, ғазиз екеуміз ойнаған сахналарымызды жалғастырып ашып берсек пе деген бір ойларымыз бар. Және осы елімізге белгілі мықты екі тұлғаның образында саяси, қазақи, жұмсақ, добрый әзіл ойнағымыз еді. Ақболат аға айтты, сізді ән айтады дейді, өлең шығаратыны бар дейді, рас па сол? Соны концертте көрсетеміз. Ондай сыбыстар бар. Жоқ, ән айтады дегенде, әу демейтін қазақ жоқ, мияу демейтін мысық жоқ дейді ол қазақта. Гастрольдік сапар осы жылдың көктемінде старт алмақ. Әзілкештер көрерменге бірнеше талаптар қойғандарын да айтып өтті. Кішкене рамка қоюымыз мүмкін бұл концертте. Өйткені біз бүткіл тақырыпты ашып қозғайын деп едік қой. Қызық тақырыптар бар ішінде. Демек тек жастар ғана келеді, иә? Жастар емес, бір жастар деген 45-тен төмен ғой. 45-тен төмен. Одан ары қарай түсінетін шығар мүмкін. Бірақ енді ағайын туысқандарыңызбен келмеңіздер, екі-екіден келіңдер. Қызық болады сол кезде. Алло. Я, келе беріңдер, су бар ғой, үйде су бар. Пюре алыңдар, пюре. Давай. Қатты қалай, амансыңдар ма? Так, аппараттар дайында, құдалар келеді. Жәмен-жәмен, екі баклашкин аппарат деп алдағандай қылмашы маған осы. Бексұлтан Пілял қызба мінезінен қатты жұдырығынан жапа шегіп жүр ме? Бексұлтан қит етсе, бір иығы төбелеске тартып тұратынын жасырмайды, тіпті өзгеруге тырысып бағуда. Бойындағы жасырын таланттарын ашқысы келеді. Толығырақ Сымбат Сағындық айтып береді. Блогерліктен бөлек, көліктерге қызығатындығынан бөлек, сенің бойыңда қандай жасырын талант бар, қабілет бар? Мүмкін дельфиннің даусымен күле алатын шығарсың? Жоқ, мен ондай қасиетім жоқ. Мен енді негізі қару жарқ өте қатты қызығамын. Қару жарқ жақсы атамын. Шынымен құралайды көрсетқан мергенмін. Сондықтан да мен қару жарқ өте қатты қызығамын. Жинаймын үйде. Ең сүйікті қару түрін қандай? ЧЗ, ПМ. Менде автомат Калашников және де кішігірім қарулар пистолет, Глок, Макар деген сияқты. Манас бізде жайдарманшы, вайндар түсіреді неше түрлі, чемпион 2022. Жасырын таланттарың бар ма? Мұның дандай түсе алам бейді. Үлкейтіңші? Талантқа жатамын бұл? Конечно, не деген талантты жігіт. Альмина, не деген бақытты жан, бақытты жас. Қайсы көрсетші? Сізде қандай жасырын талант бар? Менде жасырын талант дегенде білмейді кем даже. Мұрынмен ба? Семейні ма? Қазір. Енді үйреніп келе жатыр, бұйырса келесі интервьюда міндетті түрде мен сияқты істейтін болады. Біз міндетті түрде сұраймыз, тексереміз. Жұлдыздарға кезекпен қойып жатқан сауалымызды Жанболат Найзабековқа да жолдап көрдік. Актер дімләма тамағын жақсы істеймін. Арасында келіншегім мен қыздарыма жасап беремін деп құпиясын ашты. Қызық болсын, қысқа нұсқа дімләманың бізге мәзірін айтып берсеңіз рецептін. Марқаның еті, марқа деген қозыдан кейінгі жас қой, марқаның етін, балғын, жаңа сойылған. Құйрық май болу керек, соның барлығын қазанның астын текшелеп жинайсыз. Бірінші майды, одан кейін етті, оның бетіне картопты, оның бетіне специалар себесте, сосын баклажан, помидор, капустамен жабасыз да бетін бұқтырып сайсыз да. 3 сағатқа от жай от қойып қоясыз, одан кейін дайын болады барлығы. Сіз нанмен соғып аламыз, е? Нанмен соғып аласыз да. Сахнада ысылған, теледидарда, телесериалдарда, жобаларда жүрген жігітсің. Бойыңда қандай жасырын талант бар? Төбелесетінім бар. Білеміз ғой. Не талант керек болатыр өз? Ондай жасырын дейсің ба? Иә. Мен, короче, өлең айтам, бірақ оны ешкім білмейді. Душта айтам. Иә, душта. Іштей өлең айтып жүремін арасында. Давай, бір өлең айтамыз бірге. Жоқ, ешкім білмейді деп отырмын саған. Ешкім білмей кетсін. Секрет оқтасын. Ә
Ал 50 Cent-тің басы даудан арылмай қалды. Атаңызға айналған рэперге фанатына зорлық көрсетті деген айып тағылып отыр. Оқиға былтыр тамыз айында Лос-Анджелес қаласында болған. 50 Cent фанатына қасақана зиян келтірмеді. Рэпердің адвокаты дәл осындай мәлімдеме жасады. Ашып айтсақ, музыкант концерт барысында істен шыққан микрофонды лақтырып жіберген. Қырсық шалғанда фурнитура Бриана Манагейнің басына барып тиеді. Танымал радио жүргізуші сол сәтте есін жоғалтып, Лос-Анджелес ауруханаларының біріне жеткізілген. Енді зардап шеккен тарап концерт ұйымдастырушыларымен 50 Cent-тен медициналық шығындарды өтеп беруді талап етіп отыр. Қала берді, моральдық өтемақы да сұрады. Әзірге сот процесі жүріп жатыр, ал 50 Cent кінәсін мойындаудан бас тартты. 50 Cent-тің ескі хиттерінің әлі күнге дейін тыңдарманы көп, ал отандық меломандар үшін өткен уикендте скриптонит трендте болды. Рэпер жаңа тірегімен iTunes KZ чартының көш басына жайғасты. Криптониттің бір ай бұрын жарық көрген Асалависта композициясы музыкалық платформалардың бірінші сатысында тұр. Сингл хип-хоп орындаушы Бидукпен фит. Туындыға арналған бейнебаян болса, YouTube видео хостингінде бүгінде 1 миллион 600 мың қаралым жинағанда. Джакс, яғни Жанат Тұрышбековтың Зая трегі iTunes кезе чартының екінші сатысында. Әнді қырғызстандық 0214 тобының солисі музыкант Нілмен бірігіп дуэтте орындаған. Еске салсақ, олардың есімі мен музыкасы күлі тымыдыға аян. Американдық рэпер 21 Savage Red Room әнімен топ үштікті түйіндейді. Музыканттың небәрі 2 апта бұрын жарық көрген трегі YouTube видео хостингінде 12 миллионнан астам қаралым жинаса, композиция әлемдік музыкалық топ чарттарда көш бастап үлгерді. Revenues-тің бүгінгі сыйлығы ерекше. Чемодан. Осы уикендте үлкен экрандарға шығатын Сәлем Европа фильмінің командасы сенің саяхатыңды дәл осылай жайлы етпек. Сәлем Европа картинасы көлік апатынан басталады. Кішкентай Ермек бір күнде әке-шешесінен айырылады, бірақ атасы мен әжесі бүлдіршінді жәутеңдетпей бар мейірімдерін төгіп өсіреді, тіпті Италияға оқуға түсіреді. Ертең екеуіңізге самолетке билет алам. Менің бустойыма ұшып келіп қайтыңыздар. Қойшар, Италияға барамыз ба? Міне арадан 20 жыл зу етіп өте шықты. Ермек Европада жоғарғы оқу орнын тәмамдап жатыр. Маңызды күнде ата-әжесінің қасында болғанын қалайды. Ал ақсақалға ұшаққа мінуге болмайды. Бірақ бірін-бірі жетектеген қос қарт Италияға автостоппен аттанады. Картина авторлары ұсынған чемоданды ұтып алу үшін мен қойған сауалға дұрыс жауап беріп белсенді бол. Сонымен сұрақ. ННН-нің қазіргі хоббиі қызығушылығы қандай? Мен енді Меніңіз қару жарқы өте қатты қызығым. Инстаграмдағы біздің ресми Revenues парақшамыздағы менің постымның астына дұрыс жауапты жазып, 5 досыңды белгілеп, Revenues Salem Europe фильм аккаунттарына тіркел. Бұған қоса сол посты өз сторисіңде бөліс. Ендеше сәттілік. Ал мистермен қосасам, келесі түскенше ағайын сау болыңыздар. Жүргізуші екеуі ұсынған Личи брендіне алғыс білдіреміз.